армысыздар көрірмен, шыны керек шетел жаңалығынан басқа да өз ішімізде айтар талқылар тақырып жетерлік бір ғана азық түліктің аясында таусылмай кеткен мәселе баршылық бірнеше айдан бері жұртты таластырып қойған Қан тапшылығы еді енді міне сүтке қатысты да мәселе айтыла бастағандай азық түлік бағасының мың құбылу ұсынды тақырып жетерлік жетінен шыға береді бірақ шыны керекке бүгін мүлде басқа тақырыпты таңдадым көзіме түскені инбизнестегі әріптестерім жариялаған ресейге қатысты бәріміз сенген тоғыз аңыз жоққа шығарылды деген тақырыптағы материал оқып шығуға кеңес беремін десе де тоғыз аңызды бастан аяқ айтпасамда бір екеуіне қысқаша тоқталып өтейін көп айтылып жүрген аңыздың бірі батыс әлемі және оның серптестері бас тартып жатқан бүкіл газды қытай қуана қуана сатып алуда деген әңгіме ақиқат па жалған сөз бе материалда аталған ел университетінің профессоры джеффри зоненфельдтің пікіріне сүйенсек еуропа алмаған газды қытайға бұрасалу оңай шаруа емес сарапшы газпромның тек осы айда газ өндірісінің 35 бес пайызға құлдырағаны туралы мәліметті алға тартады осыдан кейін ресей билігі мұндай ақпараттарды ашық жариялауға тыйым салыпты меніңше гәп болмаса ақпаратқа тыйым салады ма ой салар дүние санкциялар қарапайым ресейліктердің өміріне еш ықпал етпеді деген теріскейден кең тараған сөздің бірі бірақ статистика басқаша сөйлепті санкциялар кесірінен ресейдегі инфляция 20-23 пайызға жетуі мүмкін қазірдің өзінде кедейлік шегінен де төмен жағдайға жеткен ресейліктер саны 21 миллионнан асыпты ресей орталық Банк әзірлеген шолуда 2022 жылы 70 миллион ресейліктің табысы 21 ғасырдағы рекордтық шамаға айтыны көрсетілген делінген материалда бір таң қалдыратыны енді ресей билігі статистиканы да жариялауға тыйым салыпты өз қалқынан өз статистикасын жасырудың қажетіне, одан қалды ресей рублі әлемдегі ең мықты валютаның бірі деген әңгімеге қатысты ой сарыланыпты. сарапшылар бұл путиннің ең сүйікті пропагандистік тезистерінің бірі екеніне назар аударған шын мәнде рубль іс жүзінде конвертацияланбайтын валютаға айналғаны туралы айтылған иә қандай аңыз теріскейде кең таралғанын материалдан оқсаңыздар болады қазір украина мен ресей арасында алай дүлей соғыс өзге елдің жеріне ресей әскері қаруын асынып кірді бес айдан бері бұл соғыс тоқтар емес содан бері украинада болып жатқан сұмдық жағдайлар туралы естігенде сенер сенбесімізді білмей қалатынымыз рас одан қалды ресейдің бұқаралық ақпарат құралдары әдетінше украиндықтарды әлі әлде біреулерден құтқарып әлек олар үшін украин әскері ұлтшылдар бандиттер ал украинаның әлем елдерінің бұқаралық ақпарат құралдарындағы жаңалықтың айтары басқа соғыс барысы жайлы халқының басына түскен нәубет қайғы қасірет жайлы тіпті өзгеше мәлімет еститініміз рас турасын айтқанда қан төгіс атыш шабыспен қатар жүріп жатқан ақпараттық соғыстың буы еш қарудан кем түспейді қарудан адам өлсе жалған ақпараттан адамның санасы өлуде басқаша оны айта алмайсың бір айтарым санасы уланбаған қоғам адамның адамға қару кезегеніне бейбіт халықтың өліміне құтқару операциясы ретінде қарамас еді санасы уланбаған қоғам өзге елдің жеріне әскер кіргізуді қалаған жерді бұрын солай еттеген деген сылтаумен өзіне қосып алу сынды әдетті қоштамас еді әрісін айтқанда соғысқа жол бермес еді украина тақырыбын айтпағанда біз жайылды не небір тақырыптар айтылды айтылып та жатыр Осына ескерер ел ақпараттық қауіпсіздікті алға қояр еді ал бізде жағдай қандай ресейдің бұқаралық ақпарат құралдары өз қоғамына таратып жатқан тиіп қашпа ақпаратын бізде де көріп отырмыз қайран қалатын жайды. өзгенің ақпараты біздің де қоғамда сананы уламаса игі шыны керек бұл өтте күрделі тақырып өтте байыпты талқыға сұранып тұрған тақырып оған міндетті түрде ораламыз саралаймыз әзірге айтарым осы